Карантиндік шектеу мерзімінде медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу тәртібі өзгерді. Яғни тұлғалар мүгедектігін немесе еңбек ету қабілетінен айырылғанын растау үшін құжат әзірлеп сабылмайды. Тек емдеу мекемесінен алынған анықтаманы онлайн түрде облыстық еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон департаментінің үйлестіруші мамандарына жіберсе болғаны. Елдегі ахуалға байланысты еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі осындай жеңілдік жасап отыр. Еңбек ету қабілетінен айырылған азаматтарға қажетті әлеуметтік қорғау шараларын сырттай рәсімдеуге мүмкіндік бар. Сондай-ақ мүгедектігін қайта куәландыру талаптарына да жеңілдіктер енгізілген. Дәлірек айтсақ, қайта куәландырудың белгіленген күнінен бастап 3 айға автоматты түрде ұзартылды. Бүгіннен жаңа ереже бойынша облыста 155 азамат алғашқы мүгедектігін рәсімдеп үлгерген. Қазіргі таңда карантиндік режимге байланысты мүгедектікті белгілеу үшін науқастардың келуі міндетті емес. Өзлерінің мүгедектіктің белгілеу үшін емханасы арқылы жіберіледі. Ашып айтқанда құжаттарын бізге жібереді. Сол құжаттар негізінде куәландыру рәсімі өтеді. Ал бұл жағдайға дейін науқастар құжаттарын өздері әкеліп комиссиядан өтетін. Бүгінгі таңда сырттай куәландырылған азаматтардың саны 155 болады. Қайта куәландыратын азаматтар автоматтық түрде 3 айға созылды, олардың саны 400-ден астам.